Елімізде инфляция жыл соңына дейін 7,18%-ке төмендейді. Қазақстандағы бағаның төмендеу үрдісін болжаған Еуразиялық даму банкі осылай деп отыр. Толығырақ бағыт бағамайдарында. Армысыздар! Студияда Ербол Азамбек, экономика және қаржы әлеміндегі басты жаңалықтар туралы алдағы 5 минутта. Қазақстанда жыл соңында инфляция 7,18%-ға дейін төмендейді. Еуразиялық даму банкі Қазақстандағы баға өсімінің төмендеу үрдісін осылай болжап отыр. Елдегі инфляцияның ресми көрсеткіші наурызда 21,3%-дан 18,1%-ға дейін баяулаған еді. Ұлттық банктің өткен айдағы шолуында мәлімдегені бойынша тұтыну бағаларының жылдық индексінің динамикасы өзгерді. Бұл бір жағынан статистикалық мәліметтерге де байланысты. Өткені былтырғы наурызда инфляция айтарлықтай артқан еді. Баға өсімінің бәсеңдейтінін банк сарапшылары азық-түлік пен азық-түлік емес сегменттен көріп отыр. Олардың пайымынша жаһандық жеткізу қызметі тарапынан келетін баға қысымы төмендейді. Бірақ соған қарамастан сыртқы экономикалық факторлар елдегі инфляцияға аздап болса да әсер етпек. Мұны тұтыну бағасының ай сайынғы өсуі көрсетіп отыр. 2022 жылы мал шаруашылығы жалпы өнімінің нақты көлем индексі алдыңғы жылға қарағанда 100,8%-ді құрады. Өсім негізінен мал мен құс етін өткізу, сүт пен жұмыртқа өндірісінде байқалған. Былтыр мал мен құстың барлық түрі бойынша шаруашылықта сойылған, немесе сойыстыққа өткізілген көлемі өткен жылмен салыстырғанда 0,2%-ға. Сиыр сүтінің өндірісі 1,9%-ға, ал тауық жұмыртқасының өндірісі 4,4%-ға ұлғайды. Қаңтардың басындағы жағдай бойынша шаруашылықтың барлық санатында жылқы саны өткен жылмен салыстырғанда 10,5%-ға өскен. Сонымен қатар түйе 6,5%, ірі қара малы 4,2%, қой мен ешкі 4,4%, құс басы 4%-ға артқан. Мамандардың айтуынша, әсіресе құс етінің артуы мен экспорттың ұлғаюына мемлекеттік қолдау үлкен ықпал еткен. Біз мысалы 2000 жылдардың басында ұмытпасам, құс еті мен тұқым, құстың тұқымын біз 80%-ға дейін импорттан алатынбыз. Қазір құстың тұқымы, тауықтың тұқымын біз тіпті экспортқа шығаратын болдық. 100% ішкі нарықты қамтамасыз еттік те, шетелге де шығара бастадық. Ол жаңағы мемлекеттік қолдау тікелей тұқымға, әр тұқымның басында субсидия бергеннің арқасында. Құс еті де сондай. Бұрын 80% импорт болатын болса, қазір 20-25% импорт қалды. Бидайды ел аумағына автокөлікпен импорттауға жарты жылға тыйым салынды. Ауыл шаруашылығы министрінің бұйрығы қолданысқа енгізілді. Министрліктің мәліметінше импортқа тыйым салу нарық қатысушыларының, фермерлердің, трейдерлердің, ұн таратушылардың ұсынысы бойынша енгізіліп отыр. Себебі Қазақстанға Ресей бидайын жеткізудің басым бөлігі қосымша құн салығын төлемей, контрабандалық тәсілмен жеткізілуде екен. Ал әкелінген астық шаруа қожалықтары арқылы заңдастырылып, Орталық Азияның өзге елдеріне қайта экспортталады. Нәтижесінде ол заңды жолмен саудаланып жатқан отандық бидайдың бағасын төмендетіп жіберген. Осындай заңсыз айналым нәтижесінде жыл басынан бері Ресейден келетін бидай көлемі 2 миллион тоннадан асып кеткен. Ресей 2023 жылдың 1-ші 90-ның қорытындысында алғаш рет майнингке тартылған қуат көлемі бойынша әлемде 2-ші орынға шықты. Көршілеріміз жыл басынан бергі 3 айда майнингке 1 гигаватт шығындаған. Ал криптовалюта өндірісінде ақыш әлі де көшбасшы болып келе жатыр. Олардың 3-4 гигаватт бере алатын таукен қуаты бар. Жалпы үздік ондыққа келсек, парсы шығанақ елдері 700 мегаватт жұмсайды екен. Одан соң Канада мен Малайзиядағы көлем 400 және 300 мегаваттқа жеткен. Көп шығындайтындар қатарында Аргентина, Исландия, Парагвай сынды елдер де бар. Сонымен бірге Қазақстанда 100 мегаватт жұмсалған. Ирландияда сол шамалас. Сарапшылардың жазуынша еліміз бұл рейтингке соңғы рет кіріп отыр. Өйткені осы айдан бастап электр энергиясы туралы жаңа заң қолданысқа енді. Соған сәйкес электр энергиясын тек профицит жағдайда ғана беріледі. Қытайда автомобиль нарығының трансформациясы жүріп жатыр. Ақпанда жанармай және дизельді қозғалтқыштары бар көліктер саудасы жылдық мәнде 20%-ға құлдыраған. Есесіне электромобильдерді сату көлемі 32%-ға өскен. Біраз уақыт бұрынғы болжам бойынша көршілдегі электромобильдердің нарыққа енуі 2030 жылға қарай 40%-ға жетуі тиіс еді. Алайда ондағы өндірушілердің қарқыны үдеп, бұл межені биылдың өзінде бағындырайын деп отыр. Ал 2030 жылға қарай электр көліктерінің сатылымы 80%-ға жетпек. Алдағы 20 жылдың көлемінде Қытайдағы көліктердің жартысы электр қозғалтқыштарында болуы мүмкін. Назарларыңызға валюта бағамын ұсынамыз.
Бүгінге осы, бізбен бірге экономика және қаржы саласындағы басты жаңалықтарды біліп табысты болыңыз.